Семейде номер 3-ші перзентхана жабылып, 2-ші перзентхана перинаталдық орталыққа біріктірілді. Бұл туралы жаңадан құрылған мекеменің директоры Архат Дайырбеков хабарлады. Оның айтуынша, оңтайландыруға бірнеше себеп болған. Соңғы жылдары бала туу көрсеткіші төмендеп, қаржылық тапшылық сезіле бастаған. Мамандар жетіспеушілігі тағы бар дейді орталық жетекшісі. Алайда бұл өзгерістердің тұрғындарға қолайсыздық туғызбайтыны, керісінше медициналық қызмет сапасының жақсаратыны айтылды. Бірінші корпус ол бұрынғы центрдегі ол 100 төсекке арналған, ол үшінші деңгейге көмек көрсетеді. Үшінші деңгейге көмек көрсеткеніміз ол барлық асқынуы бар әйелдер, уақытынан бұрын туған нәрестелер сонда жатады. Ал екінші корпуста ол екінші деңгей, онда семей өңірі бойынша барлық қалыпты өтетін босанулар, ешқандай асқынулар сонда болады.